Дүкендерде қазғатар тізіліп тұратын темекінің адам ағзасына тигізер зияны туралы бәріміз білеміз. Соған қарамастан, оған сұраныс жыл сайын артып отыр. Мәліметтерге сәйкес, әлем бойынша жылына 1 триллиондай темекі өнімі сатылады. Ал сіз оның экологияға қалай әсер ететіні туралы білесіз бе? Әлем бойынша темекіден ауаға жылына 720 мың тонна күкірт қышқылы, 384 мың тонна аммиак, 180 мың тонна никотин, 660 мың тонна темекі майы, 550 мың тонна шамасында иісті газ шығады. Темекі өндірісі үшін жыл сайын шамамен 5 миллион гектар орман, яғни 600 миллион ағаш кесіледі. Бір жылда 1 миллиард келі шылым қалдығы қоқысқа шығарылады. Оның жартысынан көбі арнайы жәшікте емес, далада жатады. Жаңбыр суымен араласып, өзен көлдерге түсетін қалдықтар суды да ластайды. Біріншіден жаңа темекінің окуркісі дейді қалдығы, оның құрамындағы көптеген канцерогендердің, аммиак тағы да басқа зиянды заттардың көптігі. Оның барлығы біріншіден жер қойнауына өзіне әсер етеді, екіншіден суға, яғни суда өмір сүретін балықтарға тікелей өзіне әсер етеді, үшіншіден әрине осы қалдықтардың, яғни жаңағы темекінің қалдығының көп жылдар оның ыдырауы, яғни оның барлығы ыдырағанда химиялық процестер жүреді, ол тікелей мысалға қарағанда табиғатқа өзінің әсерін етеді. Темекі жыл сайын мыңдаған адам мен жүздеген аңқыстың өліміне себеп болады. Бұған дәлел әлемде орын алатын ең ірі өрттің 7% шылым қалдықтарынан шығатындығы. Қоғамдық көлік, көше, жағажай мен су қоймаларын шылымның қалдықтарынан тазалап, залалсыздандыруға тағы да миллиондаған қаржы кетеді. Алғаш рет 15-ші ғасырда өндіріліп, дәрі ретінде пайдаланылған өнім бүгінде адамзаттың да, экологияның да қашшауы болып отыр. Бірақ оны ескеретіндер шамалы. Ойланайық, табиғатты қорғау өзімізден басталады.